Қымбатты көрермен, эфирде орта толсын. Бүгінгі студиямыздың қонағымен және тақырыппен таныстырып өтейін. Тақырып жалпы мамандық таңдау жөнінде өрбімек, ал студия қонағы дәл осы тақырыпты зерттеп жүрген маман, нақтырағы Business Kids балалар академиясының құрылтайшысы және Білікті маман журналының құрылтайшысы бас редакторы Үсенова Гүлнар Кәрімқызы. Гүлнар ханым, қош келдіңіз. Бүгін осындай бір өзекті тақырыпты көтергелі отырмыз. Өзіңізбен жалпы мынау қазіргі таңдағы мамандық деген мәселе екінші орынға кейінгі орындарға түсіп қалды. Өмірде аса маңызды емес деген сияқты, кеш емес деген сияқты ұрандар қаптап кетті. Яғни оқымай-ақ қойсаң да болады, диплом бәрібір декоративті түрде сандықтың түбінде қалады деген сияқты. Жалпы мамандықты дер кезінде таңдау қаншалықты маңызды? Енді біріншіден мамандық ол өзің өміріңдегі мамандық болмаса өміріңде қызық болмайды. Қазір біз көп оқимыз, көп жұмыс істеп жатырмыз, біз уже үлкен жасқа кеп қалдық. Азында тұрғанда сен өзің баратын жұмысың қызық болмаса, таңдаған мамандығың қызық болмаса, ол жұмысқа барасың ба? Барғың да келмейді. Сол үшін қазіргі таңда мамандық ол біріншіден өзің жақсы өмірің болу керек. Содан біз үлгі алуымыз керек, содан бастап жүруіміз керек. Ол үшін кішкентай кезінен бізде қазір ол енді қалып тасыватқан жоқ, бірақ негізі мен Американың несін опыттарын зерттедім. Өзім Нидерландқа барғам, өзім Голландияда болғам, енді Францияда да болғам. Көп мемлекетте болып, көп мемлекетті көргенімді айтсам, енді ол бетіп қарасаң, совершенно просто деп айтамыз ғой, совершенно просто сияқты. Ал біз нағып осы Қазақстанға соны ендіреме жатырмыз. Ол қандай қиыншылығы бар? Оның ешқандай қиыншылығы жоқ. Оларда мектептен бастап балдарды үлкен ертеңгі өмірге дайындайды. Мектептен бастап олар, ол, допустим, мамандықты таңдау деген не ол? Ашын тыңдаған, ол мынау мамандық жақсы, мынау мамандық жақсы деп айтады. Ол сен тыңдайсың, бала тыңдайды, бірақ оны қолмен ұстап, оны үйреніп істемесе, оны түсінбейді. То есть біздегі қазіргі таңда мектеп болсын, колледж болсын, осы высшее учебное заведение болсын, бізде көп теория көп. Ал практикалық оны бітіріп, допустим, үлкен вузды бітіріп, сосын бітіріп, шығып, жұмыс істейім, үйренем дегенше уақыт тез кетіп бара жатыр. Сол үшін біз кішкентай кезінен балдарды дайындаймыз. Бізде енді мен қазір Business Kids деп айтып атсыз, біз енді осы жақын арада, осы апрельдің 29-ына біз мемлекет бойынша бүкіл 87 мемлекетте Business Kids деген детская академия Business Kids дегенді біз ашқамыз. Осы франшизаны алып, осы Қазақстанда біз Шымкентте біріншіден аштық. Осы бізге меймандыққа Сколковадан, осы Москвадан бизнес-архитектор Роман Дусенко келген. Сол кісі келгеннен кейін біз бүкіл мектепті жинап, бүкіл ата-аналарды жинап, оларға үлкен іс-шара өткізгенбіз. Іс-шара өткізгенде залда Роман болсын, сосын бүкіл біз бәрі ата-аналарға көп тренинг өткізіп, көп осында презентация өткіздік. Сонда маған ұнағаны Роман Дусенко айтып атыр. Сендер дейді, ертен уже өмір болды, мүлден өзгерді. Балдар қайықтан білсін оны? Олар білмейді, олар ойнайды, тамағын ішеді. Олар да енді бала ғой, олар білмейді. Сол үшін ата-аналардың үлкен маңызды болып оларды
үйрету керек. Үйренеді ме, үйренбейді ме, оларды бітіп, не дейді, мягко направлять етіп, балдарды үйрету керек. Ол үйрету үшін, ол, допустим, мынау, мен бүгін тігінші болам дейді. Бүкіл мата алып бер, тіксін, бір кружоққа жазыл, оны сосын ойлап болып, жоқ, мен тігінші бола алмайды екен, маған ұнамайды екен деп, мен де бір қыз. Мен тігінші болмайды екен. Сосын, мама, мен бүгін архитектор болам деді. Архитектор болу үшін мамасы қайтадан оны художественный мектепке жазғызып, сосын чертеждарды үйретіп, архитектура не екен оқып, оның бәрін оқып-оқып алып та, сонысын, мама, мен архитектор болмайды екен. Сол москвалық келгенде, сонда біздің балдарымыз сөйтіп сөйлеген сөзі ғой енді. Қазір ол қызымыз Америкада оқиды. Үй ол айтып атыр. Мен тігінші болам деп, мамам бүкіл маталарын бәрін неғып тастап, үйрендім, тігіді үйрендім. Бірақ мен болмаймын, бірақ мен тіге аламын. Архитектор болам дедім, мен архитектор болмаймын. Бірақ мен бәрлік чертеждарды жасай берем, мен бәрін білемін, хотя бы основы. Ал мен бүгін бизнес вумен болам, мен соған оқиым деп Америкада жүр ол қызымыз. Сол сияқты сүйтіп біз балдарды үйретпесек, ол еш қандай болмайды. Ал сонын, біз енді сұрақ бересіп па, айта берейін ба? Жалпы, иә, кішкене бағыттап жіберейін. Қазір өзіңіз айтып отырсыз, жастардың арасында, жарайды, балдар түсінікті, жастардың арасында осындай бір ой қалыптасты, өзіңнің кәсібіңді табу кеш емес. Кез келген уақытта сен 50 жаста болсын, 40 жаста болсын, сүйікті жұмысың бәрібір сені табады деп, енді ұлы тұлғаларға қарап айтады ғой, солардың өмірін мысалы келтіріп, ол да мектепті осындай уақытында тастап кеткен, өзінің мамандығын тастап кеткен, жаңағы сұхбаттасудан, собеседованиядан өте алмай қалып, сосын мына іспен байланысыпты деп соны үлгі етеді. Осыған көзқарасыңыз қалай? Ал енді ол қазіргі таңда біз, допустим, Стив Джобс, Билл Гейтс деп айтамыз, олар оқыған жоқ. Олар өзінің жұмысымен, бірақ андай өзінің талабы болды, өзінің бір идеясы болды, сол идеяға жетем деп олар түні күні істеді. Ал енді ондай болу үшін бәрібір сізде оқымасаңыз, сізде білім болмаса, қалай оған жетесін? Біз қазір, допустим, бизнес кетсе қалай оқытамыз балдарды? Біз бірінші не қоямыз? Цель қоямыз. Ол сол мына жерге жету керек. Ал не жерге бару керек деп, қандай қадам жасау керек. Сен ол барғанша не істеу керек, не оқу керек, не білу керек деп, сол қадаммен ана жерге барасын. Қазіргі таманда, мен, допустим, өзім 60-қа келіп, мен әр түрлі мамандықпен істейм. Аняқада, мына жақта бәріне үлгерем. Мен ойлайым, өмір бая қазір оқу керек. Қазір непрерывное образование дейді. Непрерывное. Мектепте бір нәрсеге оқысаң, сосын оқу үлке, неге высшее учебное заведениеге түссең, оны бір нәрсе оқысаң, допустим, бір ертең күні тағы бір нәрсе оқысаң, бірақ, мен ойлайым, не бар ғой, бір жерді қаза берсең, қаза берсең, алтын табасын деп айтады ғой. Сол сияқты, допустим, мен педагог болсам, психологияны нақ білмеске. Ал, допустим, сондай жақсы оқып, тереңнен оқып, допустим. Оратор оқып. Ораторлық искусствонан оқысаң, нақ білмеске. Біз балдарға, допустим, оқытамыз, бетіп айтамыз, сен бизнесмен боласың ба? Ертең күні дизайнер боласың ба? Ертең күні мектепте сабақ бересің ба? Бәрі бір. Сен не істейсің бірінші? Мектепке келгенде мені жұмысқа ал деп айтқанда сен бірінші өзіңді презентовать етесің ғой. Презентовать ету үшін сен осы ойыңды бәрін жеткізу керек қой. Сол үшін соны үйрету керек. Как себя презентовать? Қалай айталасың? Мен, допустим, проект жазу керек. Түнде проект жасып, ол проекті мен өте проектің жақсы, өте жақсы, бірақ оны мен жеткізе алмасам, анау, допустим, инвесторлерге айта алмасам, сол күнше сол проект болып қала береді. Сол үшін біз балдарды лидерский качество деп айтамыз, защита проекта деп айтамыз, сонсын ораторское искусство деп айтамыз. То есть бірі бірінен артынан келе береді, оның бәрі керек.
өмір бая оқу керек қазір. Қазіргі заманда өмір бая оқу керек. Бүгін сен бір нәрсені білсең, ертең бір нәрсені білсең, бір сүгіні сен керемет маман боласың. Әр түрлі жағдайда жұмыс істеп кете беретін. Демек, курстарды оқып, белгілі бір кәсіпті игеретіндерді қолдайсыз ғой, иә? Мен ойлаймын, маңызды бір мамандықты таңдап, өзіңе лайықты, өзің жақсы көретін, өзің ертең күні көзімді ашқанда, мен жақсы бір жұмысқа, өзімнің жақсы көретін жұмысыма бара жатым деп қуанып тұрып жүгірсе, ол өмірдің жақсылығы емес па? Ал ертең күні оны тағы бір нәрсе үйренсең, артынан тағы бір нәрсе үйренсең, өзің деңгейіңді көтерсең, ол артықшылық еш уақытта болмайды. Енді Гүлнар ханым, заман талабына сай мамандықтарға келсек, қазір өзіңіз білесіз, көптеген мамандықтар керек емес болып жатыр. Сон білсек деп едік, нақты қандай мамандықтарды, қандай мамандардың орнын болашақта роботтар, жасанды интеллекттер басуы мүмкін. Мен сізге бір мәселе айтайын ба, мен өзім менталды арифметика, мен енді көп нәрсені айтқан жоқ, әрі менталды арифметика оқытамыз, мен сол кішкентай балдарменен бүкіл мемлекетке, қандай мемлекетке бармадым. Сонда 87 мемлекеттен балдар жинағанда 8 минутта 200 пример неғылады. Сонда сол балдардан, мен кішкентай 800 жасарлық балдардан бір нәрсе сұрадым. Бүгін заманда бүкіл 52% бүкіл заводтар роботизированы. Қалай сендер ойлайсындар? Ертен сендер оқу бітірем дегенше, қандай маман керек осы біздің әлемде? Сонда менің балдарым даже секунда ойланған жоқ, бетіп айтты. Қалай ойлайсыздар, ол не екен? Мозг робота, сердце человека. То есть мы говорим, біз не деп атырмыз қазір? Біздегі қазіргі балдар, қазіргі оқу бітіріп, біз қазір өте тез ойлауымыз керек. Мынау, не деп, скорость мышления должна быть очень высокая. Мы должны быстро думать, быстро принимать решения, сон. Ол үшін көп оқу керек. Ол үшін мына жерде баста бір нәрсе болу керек. Ашинин ойлай бермесін. Ол оқып, біліп, соны тез ойланып, тез соны істеу. Робот сияқты жұмыс істеу, бірақ жүрегіміз адамның жүрегі болу керек. Біз қазір үйде робот үйді жинайды, робот машине жинайды. Ертең күні біз оқуды, мына балдар бітіріп жатыр ертең оқуды. Қайға барады? Кім керек болады ертең? Қандай маман керек болады деп қазірден бастап ойламасақ ертең бүкіл оқушылар шығып жатыр. Олар өзін іздеп, өзін тапқанша қанша уақыт өтеді. Сол үшін кішкентай кезінен мектептен дайындауымыз керек. Мамандық таңдаудан қателессе не болады? Оны жөндеу, дұрыстау мүмкін бе? Мамандық біздің өміріміздің бәрі. Бір қателік жасасаң, оны үйреніп, сүрініп, ертең үйрене берсең, ол еш нәрсе оның жаманшылығы жоқ. Бір нәрсені үйрендің ба, қателестің ба? Ол жердегі мен сізге бір қызын айттым ғой, мұны мен тігінші болам деп, бүкіл бәрін, мамасын бүкіл маталарын бәрін қиып тастап, ағырында сонсын үйреніп, тігуді біледі. Бірақ мен тігінші болмайды екен мама деген. Сол сияқты үйрендің, жұмыс істедің, ұнамайды ма, ол саған, сол навыки дейді ғой, навыки, ол бәрібір саған ертен керек болады. Бәрібір саған бір күні болмаса, бір күні керек болады. Оны бәрі керек. Ізденіп, өзіңді табу, ол да бір үлкен бақыт деп ойлаймын. Тіпті сол өзімді табайын деп ізденіп, қай жаста болса? Қазіргі уже кішкентай балдар, бізде қазір бизнес кетсе 8-9 жастағы балдарымыз мобилография дейді. Мынау телефонмен дұрыс қалай видео түсіріп, сонысын видеография үйретеміз. Социал медиа. Да, социал медиа. Сондайды үйретіп атымыз. Ораторское искусство. Сосын защита проектов. Соның бәрін защита етіп, балдарымыз істеп атқанда, кішкентай балдар
прям аң-таңғаласын. Такие умницы, такие умнички детки. Мы просто дать эти инструменты должны иметь. Оларға беруіз керек. Олар кішкентай ғой, білмейді ғой, қаяқтан алып, қаяқтан беретін. Осы біз бітіп, әдемлеп апарсақ, сонда ғана болады ол. Жаңағы керек болмай қалатын мамандықтар туралы. Мен енді мына жерде кішкентай ғана шпаргалкамды алып келгем. Енді қазір видеода көрсететін шығар енді. Мен өзім осы москвалықтар келем дегенде біз үлкен это шыраға дайындалғанда мен өзім ізденіп өзім презентация жасағанда тапқаным 52% осы қолмен істейтін жұмыс жойылады. Болмайды. Өте көп мамандық жойылады, керек болмайды. Допустим, осындай как сатушы, бухгалтер, машинист, нотариус, юрист дегендер, осындайлар көп, олар уже болмайды. Үйде отырып, юрист үйде отырып, өзің кнопканы басасында бүкіл сенің нем шыға береді. Магазин қазір керек емес практически, потому что үйде отырып сен не түрлі нәрсе өзіңе үйге алып келе береді. Ол бүгін, ал ертең болса, ол совсем керек болады. Охранник точно керек болмайды, потому что везде видеонаблюдение. Сол сияқты өте көп мамандар жойылады, болмайды. Ал 67% балдар, 67% мамандар ертең болатын маманды. Балдар білмейді. Біз де білмейміз. Осы күніге бір мамаң шығып атыр. Күніге. Оны даже біз біліп атқан жоқпыз. Ол өмірден шығып, өмірден керек нәрсе келіп атыр. Даже біз біліп атқан жоқпыз оны. Сол сияқты қазіргі бізде 200-дей жаңа профессия келе жатыр. Осы 500-дің арасында көп мамандар өзгереді. Оны кішкентай балдар да жұмыс істеп кете береді. Біз соған көзіміз жетіп атыр. Бізде осы қазір бизнес кетісті бастап жұмыс істеп, сонда бізге кішкентай қыз келді. 8 жасарлы қыз. Үйде күніге мамасы мен папасына тыштық бермейді екен. Мен ақша істеймін, мен жұмыс істеймін. Өзі бір неден интернеттен андай үйренген, не, андай бисер бар ғой, бисермен бір нәрсе істеп үйренген, оны сатқан есік алдағы балдардың бәріне. Сосын ақшасын жинаған, мынаған тимендер, бұл менің ақшам деп айтады дейді. Сонан соң ол болмады, ол өте мама жұмысы көп екен, бисерді жинау бітіп, ол өте көп, мен басқасын деп, тағы бір нәрсені алып, бір нәрсе сатқан. Сол кішкентай ғана қыз, мамасы сонысын бізге келіп, оқытындаршы деп қызды алып келгенде, сол мамасы айтып атыр. Оның өзінің кассасы бар, ол кассаға ешкімді жақындатпайды. Мен мультимиллиардер болам деп айтып атқан кішкентай 8 жасарлы қыз. Анау кішкентай қызды көрсең бар ғой, көзі де бүйтіп нақтай, бүйтіп прям қазір атсаң жүгіріп кететін сияқты. Осындай балдар қазір. Біз осындай балдар өсіп атыр, а біз на жақтан преподаватель, сонсын біз мы отстаем. То есть дети растут, а мы не можем им дать то, что положено, то, что вот завтра будет. То есть мы сами, біз өзіміз көрмей жетіміз, біз бұрынғыша жұмыс істеп жатырмыз. Осы мектепте де бұрынғыша істеп жатырмыз. Біз білмей жатырмыз балдарға не беру керек екен. Сол үшін мен ойлаймын. Бірінші, мектеп өзгеру керек. Мектептің ішіндегі апайлар өзгеру керек. Мамалар бәріміз өзгеруіміз керекпіз. Почему? Потому что өсіп атқан балдар, олар совершенно басқаша. Оларды уақытсында соны бермесек, ертен балдарды жоғалтып аламыз ба деп ойлаймын. Сол үшін... Қажағынан, олардың... Интерес пропадет. Интерес пропадет. Вот у них пока они маленькие, им интересно зарабатывать. Они что-то хотят. Им этот интерес ни в коем случае надо поддерживать и направлять. Если мы это вовремя делать не будем, дети могут уйти в другое. Бірақ баланың мамандығын ата-анасы таңдап беру дұрыс па, қалай ойлайсыз? Енді ата-ана, біз бәріміз тек қана көмек болуымыз керек. Ешбір балаға сен мынау, біздің уақытымызда мен енді... Болды ғой, иә. Иә, ол болды. Біз бәріміз, мамамыз, папамыз айтқанын істедік, бәріміз енді Құдайға шүкір жаман емеспіз, бірақ көбісі... Үстіндегі арманы қалды ғой, қалып кетті бәрібір. Сол үшін мен ойлаймын, балдарға біз енді біз
ата-аналар балдар менен бірге бүтіп әдемлеп, баспай, қатты ұрыспай, осы маманды қалай болса екен, деп бірге көру керек. Баламен, баламен ақылдасу керек. Қазіргі таңда баламен ақылдасу керек. Баладан сұрау керек. Саған ұнайды ма? Бірақ ол да бір жақсы, бір жағынан. Бір жағынан, мен айтып отырым ғой, Роман бизнес-архитектор айтпақшы дай. А балдар қаяқтан білсін, ертең не болатын? Біз оларға бір қасындағы көмекші болуымыз керек. Ертең мынау болады ғой, мынандай ғой деп, балдарға көмекші болып, направлять етуіміз керек. Сол сияқты, вот, қазіргі, біздегі қазір осы, сіз айттыңыз, біз жаңа журнал ашып атырмыз, научно-практический журнал «Білікті маман». Осы журналда сондай мәселелерді бүкіл руководитель школы болсын, ағайлар, апайлар бәріміз ақылдасып, соны жазуымыз керек, соны талқылауымыз керек, сондай мәселені көп көтеруіміз керек. Жақсы. Сөз соңында, Гүлнар ханым, жас өспірімдер, 9-шы сынып, 8-шы сыныптағы балалар өзіне қалайтын нәрсені табу үшін, білу үшін қандай сұрақтар қою керек өздеріне? Мысалы, олардың ата-анасы кішкентай кезінде әр түрлі жаңағы эксперименттер жасамаған болса егер, олар бірден қалай өзіне сүйікті, өздерінің ұнайтын істі таба алады? Біріншіден, көптеген бала қиналады екен. Иә, қиналады. Біз мен енді бәрін айтпай, осы біздің бизнес кетістегі көргенімізді айтқым келеді да. Қазіргі біз балдарменен бүйтіп жатырмыз. Осы мобилограф шақырамыз. Сосын біз осындай бір бизнес әйел, бизнестағы өте сондай өспірім, сондай бір жақсы, сондай әйелдерді, бизнесмендерді шақырып, олар балдармен бөлісіп, осындай мен қиналдым, мен бірінші қадамым осындай болды, осындай болды деп балдарменен сөйлесу керек. Айту керек, балдар оқу керек. Біз енді осы бизнес кит сабақты қаз бастадық, бүкіл мектептерге осындай бір... Мен ойлайым, балдарға сондай оқытпаса болмайды, оларға көрсету керек. Сол сабақтарды көрсету керек. Соны хотя бы бір жағын көрсетіп, үйретіп кетсек, олар өздері біле береді. Ал тесттер? Профориентация. Профориентация тест. Допустим, Америкада, мен оқығаным, Америкада оларға тест береді, тесттерді сен кім болығын келеді, қандай мамандық таңдағын келеді. Сол әр балан енді... Қайда өмір сүрген келеді? Иә, қайда өмір сүрген. Өмір салты. Иә, бізде айтады ғой, допустим, мен колледжде істегенде, директор колледжесі болып істегенде, мен бір балаға осында сұрақ бергем, сен ертең кім боласың, не істейсің, енді бұзық бала, сондай жаным дәбден, сондай прям қиналдым ол баладан. Сосын сен маған осындай сочинение жазшы, кім боласын ертен деп. Сол енді бұзық паламыз ертесіне келіп, мынадай бір қағаз алып келген бүйтіп, мұжылған қағазды бүйтіп аштық екеуміз, сөйтіп оқысақ, біріншіден үйленгім келеді деп жазды. Ол түсінеді, семья керек екен. Сонсын үй соғам. Үй соғын екен есік алға тал егем. Балдарым 4 бала, әйелім болады. Жұмыс істеймін, оқимын, деп осындай талап қойып атыр. Әр бала, әр адам сондай талап қойса, мен оқимын, мен ертең осындай дәрежеге жетемін. Ауыл дәрежеге әшінен диванда, әшінен жете алмайсың ғой. Сен диванда жатып ол ойланып, осы жетем деп жете алмайсың. Ол үшін қимылдап жұмыс істеу керек. Ол үшін ертерек өзіне сұрақ қою керек бала. Мен осындай өмір сүргім келеді, осындай жерде, осындай мемлекетте өмір сүргім келеді, осы Қазақстанды өсіремін, өндірем, мен еліме қандай жақсылық жасайым, осы мен елім қашан Швейцариядай болады деген сұрақты көбірек қойса, сонда ол сұрақты артынан оған бір ответін іздеп, жауап іздеп, жауап тауып, жауаппен бірге ата-ана, мектеп, біз бәріміз жабылып, сол балдарға көмектесуіміз керек.
Рахмет, Гүлнәр ханым, сұхбатыңызға. Сіңізге табыс тілейміз, сәттілік. Осындай пайдалы кеңестермен бөліскеніңізге алғыс білдіреміз. Рахмет. Көрермен, осымен Орта Толсын студиясы жабық. Арнадан ауыспаңыздар. Рахмет. Сау болыңыздар.